Кис облысында толассыз жауған жауын шашын салдарынан өзендердің деңгейі көтеріліп, республикалық маңызы бар жолға қауіп төнді. Атап айтқанда, Алматы-Өскемен трассасындағы Көксу өзенінен өтетін үлкен көпірдің қорғаны стамбысын су шая бастады. Облыстық әкімдікпен күштік құрылымдардан жедел штаб құрылып, шұғыл түрде жағалау бекіту жұмыстары басталып кетті. 75 адам 43 техникамен жағаға инертті материалдар төгіп, бетондармен бекітуге кірісті. Жұмысты жеделдету мақсатында автожолдың бір бөлігі уақытша жабылды. Қазселден қорғау мекемесінің мәліметі бойынша, Көксу өзенінің арнасымен секундына 340 текше метр су ағып жатыр. Ал қауіпті деңгей секундына 564 текше метр. Көксу аудан әкімдігі, Ескелді аудан әкімдігі және Қазавтожол қызметкерлерімен жұмылдырылып, қазіргі таңда жағалауды бекіту бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қауіп жоқ, елді мекендерге ешқандай қауіп жоқ, жағдай тұрақты қазір.